Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқушыларым! Сіздерге өткендегі сабақтар ұнады деген үміттемін. Ал енді бүгін біз көшедегі ғимараттардың және тағы да басқа заттардың аттарын үйренетін боламыз. Олай болса, кеттік. Ғимарат. Ғимарат. Сіздер көріп тұрған ғимарат ол театр. Абай атындағы опера және балет театры. Ал мына ғимарат қонақ үй. Алматы қонақ үйі. Ал мына ғимарат мейрамхана. Адамдар осы жерге келіп чай ішеді, бір-бірімен әңгімелеседі, өздерінің бос уақыттарын осы жерде өткізеді. Ал мына ғимарат университет. Қазақ-Британ университеті. Сіздердің көріп тұрғандарыңыз ол көлік. Оның түсі сұр. Жаяу жүргіншілер жолы. Жаяу жүргіншілер жолы. Бағдаршам. Көше. Ал мынау бізде орындық. Міне. Жайлы екен, иә? Метро бекеті. Метро бекеті. Балмұздақ. Балмұздақ дүкені. Ал мынау ағаш. Қайталаймыз. Ағаш. Көше гүлдері және ағаштар. Гүлдердің түсі алуан түрлі екен. Өте әдемі. Ғимарат. Театр. Қонақ үй. Мейрамхана. Университет. Көлік. Жаяу жүргіншілер жолы. Бағдаршам. Көше. Орындық. Метро бекеті. Балмұздақ. Балмұздақ дүкені. Ағаш. Ағаштар. Көше гүлдері. Бұзылып қалған көлік. Осымен бүгін біз сабағымызды аяқтаймыз. Сіздерге бүгінгі сабақ ұнады деген үміттемін. Егер сіздер осы жобаға қолдау көрсеткілеріңіз келсе және де демеуші болғыларыңыз келсе, көрсетілген мекенжай бойынша өз ұсыныстарыңызды жазсаңыздар болады. Және алдағы уақытта сіздер қандай сабақты көргілеріңіз келеді, сабақ қандай болғанын, қандай заттарды, қандай сөздерді үйренгілеріңіз келеді, соның барлығын маған астында пікір ретінде қалдырсаңыздар болады. Және де алдағы болатын сабақтар сіздерге байланысты. Олай болса, бүгінгі сабақты аяқтаймыз. Көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар. Тарын үйренетін боламыз. Егер сіздер бір шаруаларыңыз бойынша не болды? Сен күлме маған. Бұра, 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 кеттік. Болды. Иә. Бұзылып қалған көлік. Жаңа ғана көргендеріңіз бұзылып қалған көлік. Оны бүйтіп итере, содан кейін дұррррр деп жүріп кетеді. Оның барлығын аса пікір ретінде қалдырыңыздар. Иә? Қалдырасыңдар ғой, қалдырасыңдар ғой. Мен айтпаймын ғой, ой, маған жазылыңдар, ой, маған лайк басыңдар, ой, біреулерге оны поделить етіңдерші деп. Демеуші бола салсаңдар маған бірден. Иә, жетеді сол маған.